Саламатсыздар ма, құрметті көрермендерім! Мінекей, бүгіндері сәукеле қобдишасын жасап жатырмын. Мынаны уже ішін, сыртын қаптап қолданамын. Әр қағазбен, қалың журналдың қағаздары, картонкалар, бәрін қолданамын. Көп нәрсе лақтырмаймын, қандай не болса да. Енді, мінекей, оңдап жатырмын. Бұл қобдиша кішіректеу, мына өзім алғашқы неден, алғашқы сәукеледен. Сондықтан сіздерге қызық болса, менің видеомды көріңіздер, қолдаңыздар. Жасап жатқан қол өнерімді бағалаңыздар, лайк басыңыздар. Әр лайктарыңыз маған қымбат, сондықтан сіздерге көп рахмет айтамын. Мінекей, сенбі күнгі қыз алуға, келін алуға баратын тойға осындай сәукеле жасап беріп жатырмын.